Каналыма қош келдіңіздер достар. Сіздермен бүгін нәзік әрі дәмді болып шығатын Whoopie Pie тортын дайындайтын боламыз. Ең алдымен шоколад пенен сары майымызды водяной баняға қойып қоямыз. Ол ерігенше ыдысымызға жұмыртқа мен қантымызды салып, ағарғанша миксерлеп аламыз. Бөлек ыдысқа құрғақ қоспаларымызды араластырып аламыз. Оларға ұн, қобсытқыш және де какао ұнтағы. Барлығын жақсылап тұрып араластырамыз. Енді ағарған жұмыртқаларымызға ертілген шоколад пенен сары майымызды қосып араластырамыз. Содан соң құрғақ қоспаларымызды екіге бөліп, илектен өткізіп саламыз. Венчиктің көмегімен араластырып аламыз. Ыңғайлы болу үшін кондитерлік мешокқа салып алуға болады. Пергамент қағазын 20 см диаметрде домалақ етіп сызып аламыз. Енді қамырымызды сол диаметрге сәйкес етіп құйып шығамыз. 200 градуста қызып тұрған пешке 7-8 минут пісіріп аламыз. Корждарды тез пісіріп алу қажет, себебі құрамында шоколад бар. Жалпы 4 дана корж шығады. Енді кремін дайындаймыз. Ол үшін салқын сливкиімізға қант ұнтағын және де творожный сыр салып, бәрін жақсылап миксерлеп аламыз. Крем өзінің формасын ұстап тұру қажет. Кремді кондитерлік мешокқа салып аламыз. Енді тортымызды жинаймыз. Видеода көрсетілгендей етіп, кремді корждардың шеттеріне шарик қылып жағамыз. Сонда тортымыз әдемі болып шығады. Ганаш дайындаймыз. Ол үшін ертілген шоколадқа сұйық май және де сүт қосамыз. Ганаш бөлме температурасында болу қажет. Ганашымызды торттың бетіне құйып шығамыз. Тортты өзіңіздің қалауыңызша әсемдеуге болады. Whoopie Pie тортымыз дайын болды. Тортты тоңазытқышқа кемінде 1 сағатқа салып қою қажет. Кремі сынып өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Ал сіздермен бірге болған сымбат, каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.